Менің каналымда болмаған видеолардың бірі бұл. Барлығы сендердің поддержкілеріңіздің арқасында. Сендер үйсіп қолдап жатқандарыңыздың арқасында мен осындай контенттер придумать етіп сендерге әдемі қылып монтаждап, әдемі қылып түсіруге тырысам. Сендерге көп-көп рахмет. Осы кезге дейін лайк басып қолдап жатқандарың үшін. Осы видеода максималды түрде лайк басып жатсаңдар вообще идеально болады. Бұл видеода әдемі старатса айттым. Ойнап жүрген серверлерімнің бірі әлге дейін Ферерас. Ол жақта мен 4-ші серверде ойнаймын или 3-ші серверде соло серверде ойнаймын. Конечно же, менімен бірге кіріп, ойнаған келсе, бүгін ғана вайп болып сияқа кіріп, өзіңнің жаңа өмірімді бастап, промокод 75 рубльді алып кетсең мәші идеалі болады. Ойнап жүрген ойыныңнан бір жоски каткаға кетіп баратсың, бірақ сенде кейінетін зат болмаса, саған лут фарм көмектеседі. Бұл жақта деген 5% бонус пен 2% комиссия күтіп тұр сені. И көп деген выбор оружия мен киімдер лут фарммен бірге ол. Серверге кіре сала сразу картаны ашып қарадым. Қай жерге жақсы үй салуға болады, и қай жерден әдемі контент жүргізуге болады. И сосын көзім островтарға түсіп кетті. Бір островты өзіңе алып алған, менің ойымша әдемі контентті ойладым. И ол островтың сырттарын полный таспен қаптап, и оның үстіне вышка құрастырып, и алдағы уақытта патрульный вертолет тоулату керек. Оның барлығын, конечно же, істеу үшін бізге көптеген ресурстар и автоматтың изучениелері керек. Бұл соло серверде менде ешқандай да изучение болған жоқ, мен Global Vibe-тен кейін кіріп отырмын. И жаймен жақын жердегі островтарға кеттім. Так, негізінде мына остров ондай қатты үлкен емес, но бірақ та нажықтарда деген шкафтар и заряженный үйлер тұр. Опана, но чё за қазекең мне қа? Түрлі қойып кеткен калашпен. Калашпан ау? Еще патрон болса? Вообще идеально олайын тұр, ё-моё. Қапталдары чё, не заряженный? Нет. What? Дәл осылай мен ең бірінші оружиямды таптым. Менде ешқандай да изучение жоқ еді, как раз патрон да бар ол жерде и хил да бар. Конечно же, оның барлығын өзімнің қалтама салдым да и турелді сындырып, оның ішінен де 500 патрон и бір калаш алдым. Менің ойымша әдемі старт болған сияқты. Бұл видеода сендерге сишка мен ракета мен әдемі и жесткий контент дайындап қойдым. Алдындағындай сәтшелдер емес. И дәл осы островтың қасында тағы да бір жақын жерде остров бар екен. Сол жақты қарап кетейін дедім. Так, мына островқа келдік енді, қасындағы екінші островқа. Мына жақта деген бір жақсы островтарда тастар көп екен. Ё-моё, қазір бе барлығын фармить етіп, нормально так хата строить етіп тастаймын ғой. Еще менде фьюри кит бар қазір. Фьюри кит деген қазір новыйдан обновление істелінді. Ол жаққа новый заттар қосты, кәдімгі пулемет, анау мынау. Мына жақта бір заряженный үй тұр екен. Давай еще мынаны да қарап кетейік. Мына мина, мына капкан миналарын тұрсын қара. Жарылып кетермін қазір. Опана. Ящиктер, но браган трап, она мына жоқ пайтер, жабыстыр жүрмесін. Не, менің ойымша пустой үй сияқты. Если мына жақта деген қазір үйлер болмайтын болса, қапталдарында шкаф қойылмаған болса, целый остров менікі сияқты. Пока ешқандай да үй көріп тұрған жоқпын, бір жақсы. Манағы заряженный үйден болмаса, мына жақта бір ағаш үй тұр екен. Оны ештеңе емес, выселять ету жүруге. Целый бір остров өзімдікі болады. Ешқандай да маған мешайтын шкафтар жоқ. Бұның барлығын енді стенкімен қаптап тұсау керек. И шкафтар қойып тұсау керек. Конечно же, оның барлығын істеу үшін осы островтың үстінде тұрған тастардың барлығын фармить етіп, ағаштармен жаймен бірінші кебеткін салу керек. Мына островтың үсті жақтары негізінде бар ғой да, андай қисық-мисық екен. Ол жақтарға мен бұйырса вышка салып қоямын. Бұйырса деген кит фьюриден деген пулик түседі. Сол пуликпен жаймен үлкен затты құлатамыз коптарды. Кішкентай кебетке салып болғаннан кейін менде ежедневный кейсте 250 скрап болды. Соған жаймен город NPC-ге барып бур алып келіп, асықпай жүріп фармить етейін дедім. Так, застройка дома, в общем, бүкіл островтан осындай ресурстар шықты ғой. Қа тағы да тастар спамисілет деген ойдамын енді. Металың да бар, сераң да бар, тасың да бар, ағашың да бар, в общем. Үйді застройщ дегенде не де болса. Нормально так, клановый үйіміз бітті енді почти. Почти. Мыналардың енді стенкілерін құрастырып тастау керек үстінен бұйырса. И қапталдарына тағы да бір двойной буферлер салу керек. Мынау енді тастан жасалған, бұйырса бұның барлығын сыртын металл қыламыз ғой енді әрине. Бүкіл островты өзіңе алып алу оңай зат емес. Поэтому мен деген көптеген ресурстар жинап, асықпай үйімді құрастырып, и асықпай тас стенкілер крафт етіп, и потом содан кейін барып рейдтермен айналысам дедім. Так, по-быстрому фьюри алып жүрейік. Так, ящик сау болсын. О, thank you. Так, давайте VIP набор алайық. Оху, новый обновлениеден шыққан VIP набордан қазір деген пулемет берілет. Йо-майо. Бұйырса осы пулеметпен патрульный құлатып көреміз енді.
Енді изучать бастаймыз енді. Неден изучать бастасақ екен деп ойлап отырмын. Мына жақта сломанный. Нормально. Топсетті де изучать толық. Так, бізде шығатын жер қайық болады. Менің ойымша шығатын жерді осыдан жалғастырып кеткенім дұрыс болар деп ойлап отырмын. Так, осыдан былай, былай. Все, енді үйді смело таспен қаптап шығамыз. Так, надан тақап қойбей, дәл осылайынан и кеттік ал. Так, все идеально, барлығы идеально, просто идеально болды деген. Енді бүкіл островты осындай таспен қаптап шығам. Ол үшін, конечно же, маған көптеген тас фармить керек, оны жаймен сықитамыз ғой бұйырса қазір. Үйімнің барлығын бітірдім десем болады. Енді тек қана таспен островты қаптап шығу керек. Островымның дәл қасында бір қыс болды. Ол қыста деген көптеген тастар спамитиледі, оны өздерің білесіңдер. Как раз маған простой тастар керек. Жаймен лодкеге отырдым да сол жаққа барып фармить етіп қайтайын дедім. Қарап кетейінші деп едім осыларды бар ғой. Е-мое, не зря. О, бур. О, базука. Е-мое. Гнилай жатқан үйден тапқан ресурс пен автоматтардың барлығын рисковать етпей үйге апарып тастайын дедім. Сразу же. И потом фармды жалғастырамыз. Так, на ресурстар не қауышым хом бойдым. Аның барлығын апарқ байтек, а то просрать етіп олармыз қазір. Так, көрекші, на тасқа, на осы, именно осы тасқа, бізде деген неше мың, нандай неша декен, неше уша декен, көрекші. Ага. 139 шықты түркен. Так, 139 каменмен, мынадан былай қаптай алам ба мен? Так, 139 каменмен негізі қаптауымы болады. Так, бетеміз енді. В общем, идея былай. Бүкіл тасталып шықтым. Енді барлығын сықитіп тұрып қаптап шығу керек. Полный островты. И сосын жаймен көреміз енді. Қандай болып шығатын. Полный остров өзімдікі болады бар ғой. Йо-майо, мен мынандай қылып өзіме кәм. Видео түсіріп көрмеппін, если честно, сендер кәм максималды түрде лайк басыңдар енді. Е-ма, бүкіл остров өзімдікі болады, прикиньте. На тастар жете ма десеңші енді, ема, жетпей қалатын сияқты, че товар ол. Так, емайю. Әлде де чуть-чуть жетпей қалды енді, қазір оны сықитамыз. Чуть-чуть жетпей қалды, нормально болады. На жаққа тек азмас тас жетпей қалды, а так полностью застроен ғой уже деген. Кабирса полностью застроить етіп сайын. И сықитам, сықит, сосын нелер қойып сайын шкафтар. Так, міне мына жақтарын көрсетейін сендерге. Мынан қараңдар. Полный остров застроить еттім ғой. Базар жоқ. Енді мынаның барлығына шкаф қойып шығу керек. Мына жаққа вышка қою керек. Мына жаққа бір кішкентай основа қою керек. Чтобы біз рейд еткен кезде ортаға келіп рейд ету үшін. И барлығын сөйтіп-сөйтіп жаймен сықитамыз. Ан жақта сәчелмен рейд жатқан бала чөті. Маған ұнамай отыр бар ғой негізінде. Үйдің шаруасын барлығын бітіріп болғаннан кейін жаймен үйімнің қасындағы нефтевышкаға барып қайтайыншы дедім. Так, нефтевышкада адам жоқ па екен өзі? Мына жақта айналып келіп жаңа шені лақтыратын вертолет ұшып жүр да былай былай. Так, ботлар орында сияқты менің ойымша. Или ботлар жоқ па че? Қасында ботлар жоқ. Не понял. Давайте жақындай. Мына жақты лутать еткен уже. Жап жаңа лутать еткен сияқты менің ойымша нефтевышка бар ғой. Жестко рисковать істейін деп отырмын не де болса. Крысовать етіп отырмын мүмкін. Ух, е-мое. Мына жақта ботлар кәм. Тіреліп қалыпты ғой. Соған қарағанда анау өліп қалған жоқ па екен? Крейт тұр мына жерде. Алдында андай жасап кеткен болып тұр ғой крейтті. А, даже крейтті қоспаған ғой, прикиньте. А, міне өліп жатыр. Ема, маған просто барлығын чистетіп дайындап берді, өзі өліп қалған ғой, прикиньте. Енді мына үлкен ботларды өлтіру керек маған деген, срочно прям.
Так, ниш не вересің ал, не веріп қуантасың мені. Мынау негізі кәм самый нужный зат па деп ойлап отырмын. Йо-мой, еще компьютерный столик. И азмас оружиялар. Генератор. Негізі генератор керек болып қалады ау деп ойлап отырмын. Негізінде ора менде стенка изучена. Давайте оның орнына генератор алайық та и кетейік. Айдыр резитуатор. Оо, мына айдыр резитуатор екен ғой, манағы металлический. Опана. Маған тезірек мына заттар тастау керек та, тек по-быстрому осы жерге келу керек. Мына жақта бір үлкен металл үй тұрады мына. Әне-әне-әне. Так, менің островым че там сау ма? Оо, мынау әлі жарып жатыр. Тіп жақсы, просто тіп жақсы. Қазір ана таудың үстінен өтіп бара жатқан адам құсап өтіп кетейін. Мені естіді ғой бұл, яр естіді ғой. Все идеально. Так, все, жақындадым, давить отпсаймыз. Ондай ғат ракета сағылмапты оны қазыкен. Йо-майо, неше жер тесіп саған дәм болсын так. Коптерін алу керек та, есін қайтып келу керек на жерге. Жаңағы рейдердің қайтып келетін білдім, но бірақ сонда да үйден ракета алып келіп, сишка алып келіп, мынаны до конца бақытып сағым келді. Анаң үй ондай ғатты кішкентай емес, поэтому үйінде ресурс көп болады шығар деп ойладым. Так, нормально. Идеально просто. Тезірек қимылдау керек. Так, жаңағы адам жоқ па екен мына жерде? Ана адамның странно кебеткісі олмағанын айтам да, просто коптермен келіп рейдет жүрмесін да. Мына жерде де бір үй тұр екен, МВК есікпен. Бұнда рейдетіп кету керек, если возможность болып жатса. Ана есіктен ұру керек болып тұр ғой маған деген. Чего? Так, пока жан-жағыма қарап отырмын, негізінде таудың үстінде ешкім көрінбейді. Былай-былай ешкім жоқ, менің трупым әне судың бетінде жатыр. Опана, жаңағы рейд жатқан адам өзі келді ау деймін, по-моему бар ғой. Сол сияқты ғой. Все болды, кетті бала. Чел, ты кто? Не мешай, пожалуйста, я тут взорвался. Я тут взорвался, и это мои ракеты. Так, менің ойымша лутовой сияқтыны бар ғой. О, бір, тек бір есіктен арты тек арғарай лутовой болған ғой, прикиньте, как повезло. Как повезло, ё-моё, маған деген. Так, маған срочно металл табу керек, срочно прям. Срочно металл. Ё-моё, мына жерлерде де зат жоқ қой, прикиньте. Металл жоқ қой. О, рек жазалам екен ғой, найс. Жазалам екен ғой, все, идеальный. Давайте, металл бер маған, найс. Все, переработчик жасадым. И есік қойып тастаймыз. Ема, бір есіктің артында лутовой ғой, прикиньте. Ойлап қараңдаршы, бір есіктің артында лутовой. Еще маған деген мына шкафында стать ету керек қалайда. Оның шкафын алу үшін маған деген біріншіден қазір мына луттардың барлығын перенос жасау керек. И сосын соңынан келеміз шкафына. Мынандай қылып тез рейд жасап көрмеппін. И еще үйінде деген миллиондаған ресурстар, и автоматтар, сеттер, и компоненттер. Оның барлығын бір өзің соло тасу негізінде қиындау болады. Но бірақ сонда да үйге поселкі қойып, жаймен кил жазып, былай жазып, ақыры барлығын тасыдым. И үйдегі мусор заттарды мына қасыма бір бомжик келді. Соған беріп тастадым, керек заттарды алып алсын. И потом содан кейін рейдімді жалғастырдым. Чего? Ема, мені флайхак пен кикатит, черт, прикиньте. Ё-моё, мені лутатит петпесе олар енді. Чё за невезуха, ё-моё, базара нет. Не, мен чё-то тизгірген сияқтымын ғо. Давай. Оп. Чё-то бір орында тұрып секіруге болмайды дегенде қылайды тұр ғой, маған сервер бар ғой. Так, осыдан екеуін жабыстырамыз. Так, осылайынан. И потом жаймен немен добить етіп тұрамыз ғой енді. Так, 14 хпа. Найс. Калашымның барлығы сынды. Но бірақ сонда да әйтеуір шкафын. Оо, шкафының ресурстары тұр екен, ана жерде әйтеуір кетіп қалмапты. Самый главное бір әдемі ресурстардан берші ал. Кетті. Ема, просто
самый окупной рейд. Просто самый окупной. Ну что, было что-нибудь интересное там? Ё-моё. Ну тут вообще жарко-жарко прям. Так, ондай болатын болса, біз деген қазір ресурстарды полностью үйге апарамыз қазір. Так, бетекші оған навалаға орға, мен подгон жасаң бері тұр, если честно. Так, давайте, мың жарым металл берек оған. Манағы үйдің ресурстарын барлығын тасыдым. И үйге келіп, үйімнің сыртын полностью МВК мен металл қылып санштын. Как раз үйде 100 мыңның үстінде металл мен 3 мыңдай МВК олды. Үйімнің барлығын істеп болғаннан кейін, манағы рейдеткен үйінің қасында аржағында бір клановы үй тұрт тағыда. Соны қарақ байтен іштедім, мүмкін үйі гнивай түтіп жатқан болмаса, рейдетті соға болады. Так, менің ойымша орам, мына үйде деген квадрат мынау сияқты ғой міне, мына төрт бұрышты. Осы жағы лутовой сияқты, ар жақтары МВК болуы мүмкін, конечно же. Но бірақ сонда да үй деген ондай қатты үлкен емес екен. Жан жақтары қапталмаған самый главный. Дәл осы кезде мен ойлап отыр едім, бұл деген самый изи и оңай үй шығар деп. Но олай емес екен. Үй деген бір түсініксіз үй. Бір бас жасайтын адам салған екен не де болса. Лутовойын көпке дейін таба алмадым енді. Так, айс, ешкім жоқ. Негізі бірталайкам взрывчаткалармен келе жатырмын. Қазір алдымнан біреу күтіп алса обидно болады негізінде. Но бірақ нормально. Рисковать етеміз, енді қайтеміз. Хоммен жұмыс жасаған кайф бар ғой, просто бар ғой. Так, осы жақын жерлерге кибитке құрастырып тастайық и потом жаймен рейтімізді бастаймыз енді. Так, все, идеально, дайымбыз. Енді думать етеміз енді қайқа кіру керек екеміз. Мынада деген треугольник, қараңдар. Мынада треугольник, мынау деген яри бір ортасы болу керек. И жаймен былай буферлермен салып тастаған. Но основной лут осы жерде, да? Менің ойымша шкаф осы треугольниктердің біреуінде болу керек. Менің ойымша осы төрт бұрыштыға жарып ар жақтан шығамын ау деймін походу, бар ғой. Аха, тағы да бір буфер, да? Лутовой болу керек негізінде, бар ғой. Дәл осы моментте мен жестко қателесіп қойдым. Міне осы тұрған стенкіні сындырмай, ана тіке тұрған стенкіні сындырғым келді. Соның артында лутовой шығар деп ойладым. Ананы мен фундамент шығар деп ойладым. Негізінде олай емес екен. Сол стенкінің артында луттың барлығы. Мен қателесіп қойып, бір стенкіні жармай, басқаларын жарып, қапталдарын полностью тесіп, и содан кейін барып есіме түсті. Анау стенке екенін. Но мен оған дейін бірталай уже взрывчаткілерімді тратетіп қойдым. Өзімнің ошибкамнан барлығы. Вот дисктер, вот. Так, уже приятно, уже приятно. О, уналты уран, найс. На есіктерден, неңгеймше, әлде де бір есік бар сияқты бар, о. Содан кейін лут болу керек. Менде лестница жоқ. Просто лестница жоқ. О-о-о. Так, так. Что-то непонятный домик я не делался. Айтханом дай. Мананың сонда полный лутовой ғайда, шкафы ғайда. На есік-тесік бірекенді. На үйдің қалайды лутовойын тауы керек. Ракетамен есіктерінің барлығын тесіп, шкафымен основны лутовойын тауайын деп отқан кезде, менде ракетаға оқ бітіқ болды. Үйде оны скрафтесетін ондай қатты ресурс болған жоқ, үйде деген менде урандар болды. И бұл серверде бір адам болды уранға, ракета и или сишка обменять етем деп. Сонымен келісіп алдым да үйге барғаннан кейін обмен жасадым. Міне көріңдер, неше ракета, неше сишка берген. Ё-моё! Біз деген 30 ракета 10 сишкаға договориться еткен сияқты едік. Ё-моё! Спасибо, спасибо, спасибочки. Сау болсын. Енді ана үйді оры смело рейдетейін тұрмын ғой мен қазір ана үйді оры. Просто чисто ракетамен рейдетіп саған күліп тұр ана үйді оры. Так. Жарамыз. Енді жаймен по дверям кетеміз енді. Нанғараңдар, ё-моё, үй бар ғой еще просто кәм қызық үй болып тұр ғой. Так, что-то... О, третий верстак. О, шкаф. Блин, так, мынандай шкаф, пане. Ё-моё. Все идеально. Шкаф антисписаток полностью. Опа-на. Опа-на. Шкаф нормально. Но, брах, мининг тратить кензаттарм, да, купать теперь мить.
Опа, она мне. Последний лутовой. Граник тынуы. Найс. Ой, сауолш, просто сауолш. Как раз граниктың өзі керек болу отырет, мана маған деген бар оң. Емші әдемі рейт болған сияқты кәм, просто жосты. Жаңағы рейт жасап болғаннан кейін үйде жатып кішкен демалып жатқанымда, космодромда біру танкі жарып отырды ракетамен. Бесплатный лутқа қарсы емеспін, барып байтайын дедім. Емай, еще мына папа деген жарып отыр ғой, прикиньте. Манада маған ракета сатып жүрген адам. На ящик тут отетую келу керек кауыл, 100%. Сол кезде ультрак көреміз. Қалай мына текстураға тиді, әлі мен түсінбедім. What? Ойбай, на пулекпен жүр ғой. Текстураға тиген несі, емайо, дәл басына тұрған кезде. Дәл осы кезде ол просто үйіне хом жасап кеткен. Қолындағы пулекпен әртүрлі автоматтарды беріп қоймас үшін. И өзім смело танкін лутать етсадым да үйге қарай кетіп қалдым. Тезірек өшіту керек, емінаны лутать ету керек, меніңше нормально. Оп, оп. Ой-ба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 й
Так, идеально, ё-моё, нище кам... Ищ, строчка изучения просто. Нище миллион скраб кетіп қалды. Как раз на скраб тарказыма коптер алуға керек болады. И мынаның барлығын изучать етеміз. Патрульный дистатор. Мне патрульный вилятор, найс! Ман, срочно патрульный, да переагретит угрик, ман, агретит угрик, просто агретит угрик. Давай, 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 как раз. Бюрсака, патрульный джарк куримс. Узмзин остров мзда. Кельмаган, кельмаган. Шапалан, сатайн. О, найс, проктиды. Идеально. Все, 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 братишка, казни. Пулик пинчам, как шкинек тютер. Казр, пулик пинчам. Жди меня, братишка, жди меня. Залп жир-жир, бр. Хорош. И инди бергель. Идеально. Просто идеально, кладану. Найс. Ема, просто изи кладсадым ғой мен мен деген. Так, мне осы жерлерде құлады деп көрсетіп тұр. Но, бірақ мен судың астына кіруім керекпін ба не? О, мне жатыр, мне жатыр. Найс. Төрт ешік жатыр. Қайсы көріп жүрейін? Говно пока что. Ойбай, что за... Затынау. Камера. Чего? Ну, нормально, на нормально, нормально, нормально. Самое главное, самое... О-о-о, все, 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 все. Болды, болды. Ешқандай да... Ешқандай да сөйлемей, ешқандай дым айтпайым саған. Ақыры ішімді алдыма осы вертолеттен. Көп видеолар бойы кәдімгідей ішім жағып жүреді, ақыры құлаттым пулеметпен. Ішіндегі заттарды лутат етіп болғаннан кейін, қапталымдағы бір островта бір үйді рейдетіп жатырды. Соған барып, антирейд жасақ біріншіден. Так, мына жақтарда біреулер рейдетіп отырады ғой жаңа. Мына үйлер онлайн ба екен? Менің үйіме жап жақын екен негізінде, ғой, коптер алып келіп берсе. Осыларды рейдетіп тастасам жақсы болады. Опа, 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 опа. Мне, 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 мне. Че, разрывной мир эти тот симбани? Топ маска? Но че за ее вообще? МВК? Шерватор? Ешқандай да рейдерлерді тапқан жоқым. Просто бір екі адамды өлтірдім да и домой кеттім. Мана космодромда танк жарбатқан кезде баратқанымда бір МВК үйді көріп қалдым. Целый полностью МВК мен салып тастаған. Оның үйінде яре лут көп болады. Оны рейдетіп көрейінші дедім. Как раз үйде манағы сешка мен ракеталар бар. Жо, мына үйде гнивать жатқан жоқ, қараңдар. Если хозяин бұл онлайн болмаса да, идеальный МВК рейд үй олайын деп тұрмын ау деген. Ал самый главный, онлайн боп қалмаса екен деп отыр мал енді осы адам. Кеттік ал, подверем. МВК есіктер изи ғо. Сишкімен тек мамалата бересің. Найс, найс, лутовой. Просто подверем. Идеально. Ема, неше миллион патрон на жерде. Так, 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 так. Оп, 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 самый главный ешкім жоқ, самый главный ешкім жоқ. Все, идеально. Ё-моё, чё за, чё? Неше миллион тас пен, ема, как раз тас керек еді маған деген бар просто. Мына металдарды қараңдар. МВК-ны қараң еще. Мынаның ішінде миллион патрон.
На жақта угіл ғайна ватыр. Йо-майо, как раз угіл сау олш. Найс, угіл, 50 мүн угіл. Тағы лутовой. Йо-майо. Оно просто угіл ғайнатып кеткен, чтобы бұйырса қазір. Асықпай рейт жасайтын. Так, так. Так, рюкзак, рюкзак, рюкзак. Опен. Ема. What? Мен мұна затқа бар ғой, миллиондаған сері ала алам ғой, если осы сат жететін болса. Ема, серам, топливо. Просто кәм, жесткий окуп қой, просто жесткий окуп. Ё-майо, граник құтағы тоғыз оғыр. Ема, ё-майо. Чё за имынау деген? Ема, ё. Оооо, джекпот, просто джекпот. Чё за е... Чё за үйді мен рейдетті ме? Не үйді рейдетті мен, алё? Походу бір бизнесменнің баласының үйін рейдет петтім одим, по-моему, орғо. Енді үйім деген ондайға талсы емес, бір жақсы лотк мен блай-блай переход жасай ғойам. Давайте енді барлығын перенос жасайық енді, смело жүрвау. Найс, біз городтамыз, енді көрек алым, на жерде ғой мне. Мың жарымына деген неше сера мынау? 60 мың сера обменять еттік қой, прикиньте. Анақтан да біз 60 мың сера, еще сверху тағы сера, еще металл, МВК, ё-майо. Ема, ящиктер просто толып атыр. На ящиктерді не зря салдым, как бар он. Барлығын толтырып атырық жаймен. Бәрі идеально. Так, на лутовойымда барлық ящик толған шығар, да? Нан толтырып тоғалды екен, не? Ема, базар жоқ рейд болды ғой, неде олса. Бұйырса қаз тағы да мана бір көрсіп кеткен үй бар, соны рейдет пұстау керек. Удачный ресурстардың барлығын тасыдым. Маған ешкім мешать еткен жоқ, үйінің хозяйыны кірген жоқ онлайнға. Үйінде просто дым қалдырған жоқпын. Барлығын үйге тасып тастадым да, енді тағы да бір рейд жасайыншы дедім. Мана бір көрсетіп кеткен үй, оны өздерің білесіңдер. Металдан жасалған. Соның қасына кебетке орастырдым да, жаймен рейдімді бастадым. Жесткий рейд кебетке олайын деп тұрған мынау деген бар просто. Жан жақтарында адам жүргізбейін деп тұрмын ғой кәдімгідей. Бізге разрывной по-любому керек сияқты. Ойлап отырмын, мына үйді ұры қалай бақыт жетсем екен деп. Мынада бір есік көп болады негізінде бар ғой. Мынада есік көп болады. Ал кеттік ал, неде болса. Ий. Ана байқамай қалыппын ғой. А. Ну, кто меня рейдит? ПП, ты? Секретная информация. Да забей, господи, я захожу чисто сейчас фармить. Хочешь ли это? Я дима қылып өзінші рейд жасап жатсам, үйіне хозяин кіріп келді. Хозяиннің айтуы бойынша, бұны уже деген таңертең рейд етіп кеткен екен. И оның үйінде ондай қатты ресурстар жоқ. Дәм болсын ракетамды тратить етпей, мана бір клановый металлический үйді көріп қалдым. Барлық ракетамды сишкамды алдым да, сол жаққа қарата кеттім. Өлсем өлерім, сірә соңғы рейд қой деп. Бахаем по жесткому просто. Без кибитки, без ничего, кам, тіп-тіке. О-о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 -
В крысу выглядит жестко, в крысу выглядит просто. Базажу. Менгуемше енді осы выживание мен сендерге онат деген ойдамын. Просто миллиондаған ресурстар енді соңғы рейтіміз болмай қалды. Негізі ана үлкен үйді рейді сенде отыр едік қо, ол үй уже заражены үй болып қалды. Ол сол үйге дайындалғанмын ғой мен негізі кебетке бұрып. Осындайға дейін дамып, үй вышкі салып, үй мына жаққа вертолет құлатып, полный островты өзімнің контролім алғаным, енді осындай контентке енді сендер лайк қоятын шығарсыңдар деген ойдамын енді. Мына жақтар екеу ашылып қалыпты, оны қазір сықит жүремін қазір бұйырса, просто гнивать шығып кетеді. Менің ойымша сендерге ұнады деген ойдамын. Рахмет барлығыңызға, от души.